Ұлттық экономиканы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайына бейімдеу қажеттілігі жайлы айтылар әңгіме әлі алда. Қазір Ақордадан жеткен ақпараттарды тарқатып өтсем. Кеше Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің бас банкирін қабылдады. Данияр Ақышев 2017 жылы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, қаржы нарығындағы қазіргі ахуал жөнінде есеп берді. Оның айтуынша, валюта нарығында жағдай тұрақты. Былтыр инфляция деңгейі 7,1% көлемінде болыпты. Тенге өткен айда 2,8%-ке нығайған. 1 доллар 2017-нің желтоқсанында 332 тенгені құраса, қазір 323 тенгенің маңайында. Ұлттық қордың да қаражаты көбейіп келеді. Өткен жылдың соңында шамамен 31 миллиард долларға жуықтаған еді, ал биылғы қаңтарда 3%-ке артқан. Әрине, бұған ішкі тұрақтылықпен қатар сыртқы нарықтағы жағдай да айтарлықтай әсер етеді. Мәселен, артта қалған айда мұнай бағасы барреліне 70 доллардан асты. На прошлой встрече мы обсуждали обстановку в банковском секторе, уязвимые места. За январь 2018 года инфляция. Қаңтар айында инфляция деңгейі 0,6%-ді құрады. Бұл біздің биылға белгілеген 5-7%-ға дейінгі аралықтағы жаңа өлшемімізге еніп отыр. Ұлттық банктің резервтері тағы 3%-ға өсіп, 31,7 миллиард долларға жетті. Ұлттық қордың шетел валютасындағы активтері 58 миллиард доллардан асты. Осы аптада мемлекет басшысының қабылдауында жоғарғы сот кеңесінің төрағасы да болды. Анатолий Смолин Нұрсұлтан Назарбаевқа кеңестің 2017 жылғы қызметі мен Қазақстан судьяларының 7-ші съезінде берілген тапсырмалардың орындалу нәтижелері жөнінде баяндады. Президент жоғарғы сот кеңесінің сот төрелігінің сапасын арттыруды қамтамасыз ету мақсатымен мамандарды іріктеу жөнінде атқарып жатқан жұмысына тоқталды. Судья лауазымына үміткерлерді іріктеу кезінде меритократия қағидаларын басшылық қалу керектігін де еске салды елбасы. Айта кету керек, бұл реформалардың барлығы заңның үстемдігін қамтамасыз етуге бағытталған. Меняем законы для обеспечения верховенства закона. Мы сделали автономный высший судебный совет, который никому не подчиняется, объективно подбирает этих людей. Но это повлияло на качество конечно, кадров? Конечно, повлияло. Мы проводим, во-первых, сначала их оценивают качество судейское сообщество, потом совет по взаимодействию с судами, это общественная организация. Затем каждый член совета встречается с каждым кандидатом, с ним беседует. И после этого оценивают моральные его и деловые качества и докладывают уже на заседании высшего судебного совета. И уже высший судебный совет, там 16 человек, у нас все руководители правоохранительных и судейских органов. И там они уже решают, кого назначить после доклада каждого. Конечно, это очень эффективно. Идея была подбор кадров совершенно улучшить. Да. Не в угоду вышестоящих судов подбирается объективно, по опыту. Стаж работы судей учитываем для назначения. Да? Вот это все должно привести к качеству подбора кадров лучших людей, которые ведут справедливые судейства, и люди довольны, люди за решением своих проблем идут в суд. И суд честно разрешает их проблемы. Вот за время вашей работы что вы заметили? Качество улучшилось. Улучшилось морально-психологический климат в судах. Улучшилось взаимоотношения Верховного судебного совета и Верховного суда полностью работают. Отношение населения к судейству мы уровень доверия граждан, это по рейтингу, наш рейтинг возрос на 7 пунктов по мировой глобальной конкурентоспособности за эти годы. Алдағы уақытта Анкарада Қазақстан мен Түркия арасындағы жоғары деңгейдегі стратегиялық кеңес өтпек. Айтулы шара барысын мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоғанмен телефон арқылы талқылады. Бауырлас елдердің қарым-қатынасы достық пейілге негізделген. Барлық сала бойынша байланыс жақсы. Жоғары деңгейдегі стратегиялық кеңес осы жұмыстарды одан ары дамыту мақсатымен ұйымдастырылмақ. Тараптар сауда-экономикалық, инвестициялық, өнеркәсіптік, көлік-транзиттік және мәдени-гуманитарлық салалардағы әріптестікті тереңдету жолдарын бірлесіп қарастыруға қамданып жатыр. Қос елдің көшбасшылары екеуара әңгімеде Сириядағы қазіргі ахуалды да тілге тие кетті.
телефон арқылы сөйлесуге Анадолы елі бастамашы болған. Сонымен қатар елбасы Финляндия және Чех республикаларының президенттерін сайлаудағы жеңістерімен құттықтап жеделхат жолдады. Европадағы екі мемлекетте Қазақстанның саяси экономикалық әріптесі. Нұрсұлтан Назарбаев президент сайлауында көптің сеніміне ие болған әріптестерінің қызметтеріне табыс тіледі. Финляндия республикасының президенті Саули Ниньостяны халқының тұрақты дамуын қамтамасыз ететін тәжірибелі көшбасшы деп бағалады. Чех республикасының президенті Милош Земанға жолданған хатта Қазақстан мен Чехия арасындағы ынтымақтастық елдеріміздің игілігі үшін жалғаса береді деп сенім білдірген. Жауапты істе әріптесіне табыс, Чехия халқына бейбітшілік пен бақ береке тіледі. Кәрі құрлықтағы екі елден де бізге керегі достық пейіл мен берекелі сауда. Әсілі Қазақстан қай мемлекетпен де берекелі байланыс орнатуға мүдделі. Бұл материалдық тұрғыдан туындайтын қажеттілік қана емес, бұл адамгершілік жағынан да ақылға қонымды дүние. Сырт көз сыншылардың ел мен елбасыны көбіне көп бейбітшіл әрі бітімгер деп бағалауы сондықтан. Мұндай бағалаулар әсіресе осы жылдың қаңтар айында көп айтылды. Себебін білесіздер, көшбасшының көрегендігінің нәтижесінде ұлы дала елі ұлы миссияны орындады. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етті. Бұл екінің біріне бұйырмас абырой. Осылайша Қазақстан өзінің қуатты мемлекетке айнала алатындай қуаты барын әлемге көрсетті, дәлелдеді. Осы тұста төрткіл дүниеге төрелік айтқан төрағалық қалай өтті деген сауал кез келген саналы азаматты мазалауы тиіс. Олай болса, жауап бізден. Жеті күн студиясында еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мырза. Қайрат Құдайбергенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Осыдан бірнеше күн бұрын ғана еліміздің қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалық аяқталды. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесін басқарудың алғашқы нәтижелерін шығаруға бола ма? Жалпы бұл төрағалық біздің елге не берді? Біріншіден атап өтетін жағдай ол осыдан бір жыл бұрын 2017 жылғы қаңтар айында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңес мүшелерінге өзінің саяси үндеуін жолдаған болатын. Сол үндеуде өте маңызды құжатта осы Қазақстанның алдында тұрған сыртқы саясатқа жататын басымдықтары көрсетіліп, біз осы жыл бойы қауіпсіздік кеңесінің шеңберінде осы басымдықтарды іске асыруға күш салдық. Осы төрағалық кезінде әрине мысалы елбасы көтерген жаппай қырып жою, қаруын таратпау, сенім шаралары деген бастамасын іске асырдық. Елбасы өзі қатысып, өзі басқарып, өзі төрағалық етіп, осындай өте күрделі мәселеге тематикалық кездесу өткізді. Атап өтетін жағдай, қаңтар айында біздің төрағалықпен өткен кеңейтілген министрлер деңгейіндегі кездесуге Орталық Азияның сыртқы істер министрлері қатысты. Ол да мынау халықаралық қауымға біз жақтан көрсетілген үлкен адам болды. Біздің төрағалық кезімізде біз дәлел еттік. Қауіпсіздік пен тұрақты даму мәселелері арасында өзара тиімділік бар екен. Біз осы қаңтар айындағы төрағалық барысында 30-дан астам кездесулер өткіздік. Біздің төрағалығымызбен тематикалық брифингтер, ашық дебаттар, сонымен қатар жабық консультациялар өтті. Олардың нәтижесі ретінде Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі қаңтар айында екі қарар бекітті. Оның біреуі осы Біріккен ұлттар ұйымының Кипрдағы қару күштерінің мандатын ұзарту, сонымен қатар Орталық Африка Республикасына жаңа санкцияларды пайдалану. Біздің төрағалық атынан 4 мәлімдеме жасалынды. Сонымен қатар 12-ден астам өздеріңіздің әріптестеріңізге арналған құжаттар бекітілді. Бұның ерекшелігі әрбір осы құжат үшін тек қана қарарлар ғана емес, бірақ жаңағы мәлімдеме болсын, басқа бекітілген құжаттарға назар аударсақ, оларды қабылдау үшін консенсус керек. Консенсус сол жаңағы Біріккен қауіпсіздік кеңесінің 15
елдің арасында құрылады. Бұған біраз күшігер салынды, өйткені кейбірде әсіресе 5 тұрақты мүше елдер бір-бірімен өздеріңіз білесіздер кейбірде қайшылықта. Оларды бір неге келтіру да ол оңай нәрсе емес. Ол сол біздің төрағалығымыздың бір ерекшелігі болып табылады. Осы біздің диалогқа бағытталған, сенімді нығайтуға бағытталған саясатымызды біздің әріптестеріміз өте жоғары бағалады. Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымындағы тұрақты өкілі елшіміз Қайрат Омаров мырза бастаған қауіпсіздік кеңесінің бірнеше мамандары Ауғанстан мемлекетінде болды. Басқа да Қазақстан бастама етіп көтеріп отырған дағдарыс алаңы саналатын елдерге де біздің делегацияның барғанын білеміз. Бұл сапарлар не береді және бұрын-соңды қауіпсіздік кеңесінің ауқымында осындай қақтығыс алаңдарына, дағдарыс алаңдарына бару дәстүрі бар ма еді? Әлде біз қалыптастырып отырмыз ба? Бұл да өте қызық сұрақ, өйткені 2010 жылдан бері шын мәнінде бірде бір қауіпсіздік кеңесінің мүшесі Ауғанстанға бірде бір делегация апара алмады. Оған бірнеше себеп бар, олардың арасында кейбір жаңағы қауіпсіздік кеңес мүшелерінің арасындағы қайшылықтар бар. Сонымен қатар көп жаңағы қауіпсіздікке жататын мәселелер көтеріліп жатыр. Сонымен 2010 жылдан бері тұңғыш сапар, яғни осы 2018 жылы қаңтар айында біздің төрағалықпен ұйымдастырылған болатын. Оған барлық қауіпсіздік кеңестің 15 мүше елдерінің өкілдері болды. Олардың 13-ші ең жоғары деңгейде, сол миссиялардың басшылары, елшілерінің ретінде сонда сапар шекті. Қазақстан төрағалығы тұңғыш рет Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінде Ауғанстан және Орталық Азияға арналған ашық министрлер деңгейіндегі кездесу өткізді. Біздің бір мақсатымыз болғаны, ол Ауғанстанды тек қана жаңағы қауіп-қатерлерге байланысты өңір емес, аймақ емес, бірақ болашақта өте перспективалық біздің серіктес партнер ретінде көрсету. Енді біздің қауіпсіздік кеңесіне төрағалығымыз аяқталғанмен тұрақты емес мүше ретінде қызметіміз жыл соңына дейін жалғасады. Жыл соңына дейін отандық дипломатия алдына қойған мақсат міндеттерді жүзеге асыру үшін нендей жұмыс атқармақ? Қандай дүниелерге басымдық беріп отырсыздар? Айтып кеткеніміздей, елбасы өзінің саяси үндеуінде бірнеше басымдықтарға көңіл аударды. Оның арасында жаппай қырып-жою қаруын таратпау, сонымен қатар қарусыздандыру мәселелері бар. Терроризмге, экстремизмге қарсы күрес. Өкінішке орай әлі әлемнің түпкір-түпкірінде орын алып отырған қақтығыстар, жанжалдарға алдына алу мәселелері. Бірақ біз бұл мәселелерді бүгін қарастырып жатқанда тек қана жай жаңағы сөзбен емес, өздеріміздің үндеулерімізбен емес, бірақ нақты өзіміздің іс-қимыл арқылы үлес қосып жатырмыз. Сирия бойынша Астана процесі болсын, таяу шығыстағы басқа жағдайлар болсын, тіпті жаңағы Африкада болып жатқан кейбір елдердегі қақтығысқа біз қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүше ретінде 2 жылдың ішінде өзіміздің үлесімізді қосамыз. Мысалы жаңағы Африка континенті ол саяси үндеуімізде ол да бір басымдық болып табылады. Біз Африканы кейбірде мүмкін оған дұрыс қазір мән беріп отырған жоқпыз, бірақ болашақта бұл біздің үлкен әріптесімізге айналуы мүмкін. Сіз енді мемлекет басшылығының тапсырмасымен бірнеше жыл бойы Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымындағы тұрақты өкілі болған азаматсыз, Біріккен Ұлттар Ұйымының ішкі асханасын жақсы білесіз. Осы тарихи төрағалық кезінде, елбасымыздың сапары кезінде алып мемлекеттердің өкілдері болсын, жалпы Біріккен Ұлттар Ұйымының қауымдастығы бізді елбасымыздың бастамаларын қалай қабылдады? Ресми алаңдардан тыс, бейне камералардың нысанасынан тыс қалған қандай жағдайлар бар? Құпия болмаса айтып отырсаңыз. Шын мәнінде біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қауіпсіздік кеңесінің отырысына қатысуын сол жердегі дипломатиялық қауым, халықаралық мәселелермен айналысатын эксперттер үлкен қызығушылықпен күтті. Өйткені елбасымыздың авторитеті өте жоғары, әрбір
осы Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен айтылып отырған сөздері өте салмақты. Мен мысал келтірейін, 1992 жылы, осыдан 25-26 жыл бұрын, елбасы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі өзінің бастамасын жариялаған. Содан бері оны біз іске асырдық. Сол шаралардың арасында өзара сенім деген өте күрделі мәселе бар. Дәл жаңағы жаппай қырып жою, тарудың таратпау мәселеге бүгін көңіл аударған кезде сол өзара сенімге елбасы өз сөзінде шақырды. Байқасаңыздар, елбасы сөйлеген зал толы болды. Ол енді тек қана елбасы сақты өте жоғары авторитеті бар саяси қоғам басқа қайраткерлері қатысқанда немесе бір шиеленіскен мәселелерді талқылаған кезде ғана болатын оқиғалар. Елбасының ақшқа сапары тек Біріккен ұлттар ұйымы мен қазақ елі арасындағы қарым-қатынасты, қазақ елінің әлемдік бастамаларын жаңа деңгейге көтеріп қана қойған жоқ, сондай-ақ алып мемлекет Америкамен ынтымақтастығымызды жаңа дәрежеге көтерді десек артық айтқандық болмас. Елбасының осы тарихи сапары қандай стратегиялық басым бағыттарға жол ашты? Болашақтағы алыс-беріс сіздің ойыңызша қандай деңгейде болмақ? Қарапайым халық азаматтарға берер не? Бұл сапар екі жақты қарым-қатынастарды кеңейтілген стратегиялық әріптестік деген деңгейге көтеріп отыр. Екі президент бекіткен мәлімдемеге қарасаңыз, ол саяси, экономикалық, тағы да басқа салаларға арналған өте көп екі жақты уағдаластықтарға көңіл бөліп отыр. Қазір енді біздің үкіметтің алдында, оның қатарында сыртқы істер министрлігінің алдында тұрған өте күрделі, өте жауапты міндет ол елбасымыз Америкада қол жеткізген уағдаластықтарды іске асыру. Ол үшін, мысалы, біздің тиісті министрліктер, ведомстволар, ұлттық компаниялар бүгін бірлесіп қызмет етеді. Яғни, сыртқы істер министрлігі болса, біз жуырда ғана тағайындалған қазақ инвест, қазақ экспорт, қазақ туризм ұлттық компаниялармен бірге жол карталарымыз бойынша жаңағы келісімдерді іске асыруға күш-жігерімізді жұмсаймыз. Сонымен осы Вашингтонға және Біріккен ұлттар ұйымға жасалынған тарихи сапарлардың нәтижелері, олар сөзсіз елбасымыздың салиқалы сыртқы саясаты, сонымен қатар ұлттық мүдделерімізді қорғауға бағышталған халықаралық аренадағы бастамаларының жемісі және жалпы елбасының саясатының жемісі болып табылады. Еліміз қауіпсіздік кеңесіне төраға болғалы, мүше болғалы өзіңіз бастаған ұжымның жұмысы қауырт екенін білеміз. Соған қарамастан уақыт тауып, біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Қызметтеріңізге табыс тілейміз.